Hürmetli dostlar, Bukhralık Akbarat Kurallarının kadırlı ökülleri. Zamanavi koğamdağı en özükte kadırgı mesele, o Kazakistan tarihliğinin reformologa baylansı bastamalar. Bu salada özgürsler sürgüzüdün birinci kajetçiliği var. Birinci den, otandık tarih, кешегі заманнан қалған ғылыми ой-тұжырымдардан әлде арыла алмауында. Екіншіден, ақпараттық технологияның дамыған ғасырында Қазақстанның қалыптасқан мемлекет ретінде тарихи дүниетанымның мүлдем жаңа үлгілерін жоғалуда. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың Қазақстан 2050 стратегиялық тапсырмасына сәйкес бастама алғаны белгілі. Ұлт көшбасшысы ұсынысы жария етілген үстіміздегі жылдың 5-ші маусымында Қазақстан Республикасы мемлекет хатшысы Марат Мұхамбетқазылы Тажинның төрағалығымен отандық тарихшылардың жалпыұлттық жиналысы өткені белгілі. Қазақстан 2050 стратегиясында орын алған идеялар отан тарихы ғылымын кемелдендіруде сапалы түрде іске асырылатын жолдары анықталып, ғылымның дамуы бағытындағы кедергілері жою көзделген болатын. Ең бастысы, басқа кезеңдермен салыстырғанда, құрметті әріптестер, ғалымдарға мемлекет қолдау көрсетіп отыр. Біз ғалымдар оны жақсы түсініп отырмыз. Ендігі жерде менің әріптестеріме ғалымдарға ешкім идеологиялық шектеулер қоймай, керісінше оларға түбегейлі толық зерттеу жүргізу шаралар жасалады. Сонымен тұтастай жауапкершілік ғалым тарихшылар мойнына жүктеліп отыр. Былайша айтқанда ғалымдар үшін кәсіби шынығу мен сын сағаты қатар келіп тұр. Ендеше отандық тарихшылардың іс-қимылдарын жаппай жұмылдыру қолымыздағы барлық ғылыми және интеллектуалды әлеует мүмкіншіліктерді тиімді пайдалану қажет деп ойлаймын. Ведомствоаралық кеңейтілген кеңестің өткеніне бүгін міне мен арнайы санадым 56 күн толып отыр екен. Осы уақыт аралығында атқарылған жұмыстар жөнінде қысқаша мәлімет жасауға рұқсат етіңіздер. Атқарылған көлемді жұмыстарды Қазақстан Республикасының ұлттық тарихты зерделеу жөніндегі ведомствоаралық жұмыс тобы үйлестіріп отырғанын айтып кету керек. Осы кезең аралығында жұмыс тобының реформаны одан әрі жүргізу мәселелерін жан-жақты талқылаған екі отырысы болып өтті. Жұмыстың атқарылуы Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігі, Мәдениет және ақпарат министрлігінің ұйымдастыруымен өтуде. Қазіргі таңда еліміздің 59 жоғары оқу орнында, соның ішінде 4 мемлекеттік, 9 акционерлік және 9 жеке жоғары оқу орындарында Қазақстан тарихы кафедрасы ашылып жұмыс істеуде. Білім және ғылым министрлігінің бұйрығына сәйкес зерттеу методикасы және методологиясын жаңаша жаңғырту міндеттері қойылған оқу методикалық орталықтар ашылды. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде Орта Азиялық номадтық, яғни көшпенділер өркениетін зерттеу орталығы жұмысын ұйымдастырылып отыр. Жалпы білім беретін мектептерге арналған типтік бағдарламалар мен оқулықтар сараптамадан өткізілді және жаңартылды. Байқасаңыздар, биыл ұлттық бірыңғай тестіде жалпы тарихқа деген өкпені естілмеді. Тарихшылар ұлттық конгресінің екі мәжілісі болып өтті. Осы айтылған жаңа 56 күн ішінде енді қараша айында болатын ұлттық конгрестің келесі сессиясына дайындалық жүріп жатыр қазір. Ғылыми теориялық зерттеу саласында отанымыздың 1000 жылдық тарихын қалпына келтіру бойынша жұмыстар басталып, кешенді түрде жүріп жатыр. Ғылыми зерттеулердің үзік жарды жүргізуді тоқтату, бір тұтас тарихи кезең көрінісін ұлыбайтақ далада өмір сүрген қазақ халқы мен мемлекетінің қалыптасу этногенезін шынайы да нақты келбетін жасауға көмектесуде. Мысалы, соңғы кезде отандық археологтар оңтүстік Қазақстан облысының Сайрам елінде және шығыс Қазақстан облысында сақ кезең қорғандарының
Tündü artefaktların tattı. Mausum'nun kelesi mesela ya bizim jasağımız, ustalarımızın Mausum'nun 29.3. şilde aralığında Kazakistan boyunca tarihçilerin yergilikti hükümet organları ökülderinin katnasımen aymaktak jinalıstar ötkizildi. Jinalıstarda joğarı ırı oku orındarının rektorları men ılım zirte institutlarının direktorları bayandımı jasap, kalımdar jalpa katıstı barla, deyip aytılgan. 29 şilde günü jas kalımdardın zirte jumısın ilüstürümde de koyulgan Республикалык жас тарихчылар ассоциациясы заңнамалык тиркөөдөн өтүп өз жумушун баштап кетти. Мемлекет тарихи институтунда халык тарих толкунда бағдарламасы жобасынын талкуулоосуна байланыштуу эки кылым семинар өттү. Мен ошо кээбир азаматтарды көрүп отурум, сол семинарга катышкан болосуздар. Онда отан тарихинин эрте, орто жана казыркы заман кезеңдери көрүнүс тапты. Қазақстан тарихына байланысты тұрақты жұмыс істейтін мәліметтер базасы құрылып, ол қорында шетелдік орталықтар мәліметтері мен ғалымдардың сімделерімен үнемі толықтырылып отырады. Осы жылдың маусым айында 23 жетекші ғалым Иран, Түркия, Ресей және Ұлыбританияның мұрағат қорларына жолдама алды. Ал бүгінгі күні 9 ғалым шетелден оралып, келесі топ ғалымдар шетелге кетуге дайындалу үстінде. Зерттеуші ғалымдардың шетелден әкелген дерек қорларын болашақта өз игілігіне жарату көзделуінде. Шетелдік ғалымдармен ғылыми орталықтар және ғалымдармен пікір алмасу мақсатында болашақ мемлекеттік бағдарламасы және жоғары оқу орындарының ғылыми әлеуеттері тиімді пайдалануда. Бұл арада университеттер және болашақ арқылы жас ғалымдар шетелге үнемі жіберіліп отырады кешенді түрде және олар біздің ойымызша біздің тарихқа көптеген пайда алып келуі тиіс. Ұлттық, яғни популяциялық генетика зертханасын құру мақсатында жас ғалымдардың құрамы топтастырылып, қазір арнайы зертхана ашылу мәселесі шешілу үстінде. Қазақстан тарихының көне заманнан тәуелсіздікке дейінгі кезеңіне байланысты базалық оқулықтар мен хрестоматиялар дайындау аясында тарихшы ғалымдардың екі тобы жұмыс істеуде. Оның құрамында тарихшылардан басқа белгілі саясаттанушы, археолог, философ және дінтанушы ғалымдар, мамандар жұмыс істеуде. Ұлттық тарихтың өзекті мәселелері журналын дайындауда материалдар қоры жинақталып, көркемдік дизайны нақтыланды. Мұрағат құжаттарында мәдени мұра мемлекеттік бағдарламасы бойынша шетелдік мұрағаттар мен кітапханалардан әкелінген құжаттар қорын орталықтандыру мақсатында сұрыптау жұмыстары жүргізілуде. Ол деректер автоматтандырылған ақпараттық электрондық каталогқа орналастырып жатыр. Археологиялық және деректану ұлттық орталығы Қазақстан тарихи шетелдік мұрағаттары 18 және 19 ғасырдың бірінші ширегі басылымын дайындауға кірісті. Оның 6 томы шығып, құдай жазса биыл 2010 жылы қалған 7-ші және 8-ші томы шықпақ. Тарих ғылымын реформалау бағытында іске асырылған жұмыстардың қысқаша көрінісі осындай. Осы төл тарихымызды реформалау, жаңаша әдістер, жаңаша методологиялар іздеу жұмысында ғалымдарға орасан зор көмек көрсеткен бұқаралық ақпарат құралдары өкілдеріне, журналистерге шын көңілден ризашылық білдіреміз. Тыңдағандарыңызға көп рахмет.